Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы кодексіз программалау ортасында контроллерлерді программалау. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші сұрақ, кодексіз дегеніміз не? Екінші, MAC 61131 үш стандартының негізгі принциптері. Және үшінші қарастырылатын сұрақ, MAC 61131 стандартының тілдерін қарастыратын боламыз. Жалпы кодексіз SCADA жүйесі ол не үшін қажет және қандай қызметтер атқарады деген сұраққа жауап беретін болсақ, кодексіз MAC 61131 стандартына сәйкес логикалық контроллерді программалау үшін бағдарламалық жасақтаманы жасау пакеті болып есептеледі. Мүмкіндіктері, яғни бұл программалау құралы ретінде қолдануға болады, жөндеу құралы, тестілеу құралы, визуализация жасау құралы және жобаларды құжаттау құралы. Осы стандартқа сәйкес кодексіз ортасында жұмыс жасаймыз. MAC 61131 үш стандартының негізгі принциптерін қарастыратын болсақ, бұл логикалық контроллерлерді программалаудың негізгі принциптерін анықтайды. Белгілі және заманауи бағдарламалау тілдерін қамтиды. Әзірлеушіге бағдарламалау жүйесінің өндірушісіне тәуелді болмауға мүмкіндік береді. Кодты қайта пайдалануға болады. Және бұл халықаралық стандарт болып табылады. Бұл стандарт нені анықтайды деген сұраққа жауап беретін болсақ, жобаның құрылымын анықтайды. Бес түрлі бағдарламалау тілдерінің синтаксисі мен семантикасы. Яғни, бұрын өздеріңізге бұған дейін де таныс, логикалық контроллерлерді программалаудың бес тілі бар еді. Бағдарламалау тілі IL, FBD, LD, ST және SFC. Осы стандартта осы бес тілде қолдануға болады екен. Жобаның құрылым блоктарының түрлері, яғни POW, онда функциялар, бағдарламалар және функционалды блоктарды қоюға болады. Сонымен қатар, хабарландыру ережелері мен айнымалының түрлерін анықтайды. Кодексізге жалпы кіріспе жасайтын болсақ, ол екі бөліктен тұрады: бағдарламалау жүйесі және орындау жүйесі. Бағдарламалау жүйесі мыналардан тұрады: редактор, компилятор және MAC жобаларын түзетуші. MAC стандарты барлық бес бағдарламалау тілдерін қолдайды. Процессорлардың кең жиынтығы үшін машина кодын жасайды, яғни машиналық кодта жазылады программа. Орындау жүйесі. Орындау жүйесі кіріс шығыс жаңартуы мен басқару циклін іске асырады, бағдарламалау жүйесімен байланысты іске асырады және контроллердің қуатын қосқаннан кейін қосымшаны жүктеуге болатындығын көрсетеді. Жалпы жобаның құрылымы, яғни жоба, төрт бөліктен тұрады: POW, мәліметтердің типтері, HMI және ресурстар. Енді бұл жерде HMI-де тұрмыз, адам-машиналық интерфейсі, ресурстар. Ресурстардың өзі ауқымды айнымалылар және кітапханалардан тұрады. POW-да біз айнымалыларды сипаттаймыз және оның кодын жазамыз. Енді мәліметтердің типтері ол сіздерге белгілі нәрсе. Яғни кез келген жоба осы құрылыммен сипатталады. Енді кодексіз ортасындағы осы жобаның құрылымын мына жерден көруге болады. Бұл ақпараттар сіздерге таныс. Практикада кодексізбен жұмыс жасап жүрсіздер, сондықтан тағы да бір естеріңізге сала кеткенді жөн көріп отырмын. Кодексіздегі жоба
ол бір файлда сақталады, name from. Программалық компоненттерден визуализациялауды, ресурстардан және табасқаларынан тұрады. Қосымшаның орындалуы паласы парыңқы, яғни main функциясының аналы болып табылатын осы программадан басталады. Және циклдық түрде орындалады. Пау дегенімізде. Пау, яғни Program Organization Unit. Бұл программалық модуль. Программаны ұйымдастыру модуль деп табылады. Бұл пау жүйеде анық емес күйден шақырылады. Және MAC 61131 стандарты осы модульдің үш блогын ұсынады. Программалар, программ қызмет сөзінен басталады, функционалды блоктар, function блок және функциялар, function. Ну, жалпы бас программаның қызметіне тоқталатын болсаңыз, бұл бір тапсырманы жүйелер үшін PLC парыгы бағдарламасы S5-7 жүйелеріндегі OB1-ге сәйкес келетті, яғни жобадағы кезгерген элементтерді қабылдай алады деген сөз. Циклды орындау жүйесімен шақырылады деген сөз, яғни процесс қайталана береді деген сөз. Мысалы, образды, енгізілген образды оқиды, программаны шақырады, шығыс образын жазады. Сөйтіп, процесс қайталана береді. Мәліметтердің стандартты типтері. Ну, енді жалпы өздеріңіз білесіздер, кез келген программалы тілі болсын, кез келген ортада типтер қолданылады, жаңа жоғарыда айтып өткендей, осы типтердің кестесін алдарыңыздан көруге болады. Яғни, қандай типтер қолданады, оның диапазоны және соған сәйкес мысалдар келтірілген. Код-ассисте деректерді ұсыну, яғни айнымалыларды жариялаудың үш әдісі бар. Текстілік түрде беруге болады, кестелік түрде беруге болады және автоматты түрде меншіктеп қоюға болады. Және жергілікті және ауқымды айнымалылар қолданылады. Жергілікті деп отырғанымыз бір функционалдық блок үшін қолданылатын айнымалы, ал ауқымды деп отырғанымыз барлық функционалдық блок үшін қолданылатын айнымалы. Сонымен қатар сақталатын және тұрақты айнымалылар болып табылады. Енді бұл айнымалыларды программаны жазу барысында сіздер кездестіретін боласыздар, сол кезде қай түрге жататын анықтауларыңызға болады. Идентификаторлар синтаксисі, жалпы идентификатор синтаксисінің жазылуы, яғни әріптер мен цифрларда тұрады идентификатор, әріптен басталу керек, тек бір астын сызу белгісі қолданылады, бос орын қолданылмайды, бос орындарсыз жазылады. Мәктің қызметші сөздері мен операторларын қолдануға болмайды, және регистр ерекшеленбейді. Регистрге тәуелді емес деген сөз. Мысалы, Otto, no, идентификаторының аттары. Вауы бір цифр сөзден кейін қолданып тұр. Асынсу, бір ғана асынсу белгісі қолданылады. Бос орын белгісін қолдануға болмайды. Онлайн режимдегі негізгі командалары онлайн simulation mode, онлайн login, онлайн start, stop, single cycle, breakpoint, write volleys, force volleys, release force. Бұл командалардың өздерінің жеке-жеке атқаратын қызметтері бар. Мақсатты платформада қосымшаны іске қосу. Яғни, орындау жүйесін іске қосуымыз керек. Эмуляция режимін өшіреміз. Онлайн simulation mode командасы арқылы. Байланыс параметрлерін реттейміз. Онлайн communication параметр командасы арқылы. Және кіруді орындаймыз. Онлайн login командасы арқылы.
Мэг стандартының программалау тілдері жаңа жоғарыда айтып өткендей бес программалау тілдерін қолдайды дедік, яғни инструкциялар тілі, дізімі, айл тілі, құрылымдық мәтін, эсті тілі, функционалдық блок диаграммаларының тілі, FBD, релелік диаграммалар тілі, LD, сериялық функционалдық схемалар тілі, SFC. Осы бес тілді де бұл стандарт қолдайды екен. Инструкциялар дізімі IELTS, яғни бұл мәтіндік тіл, ассемблерге ұқсас, барлық операциялар аккумулятор арқылы жасалады, шағын бағдарламалар жағдайында оқу оңай және құрылымдық бағдарламалауды қолдамайды. Құрылымдық мәтін. Бұл да мәтіндік тіл, жоғары деңгейдегі тіл болып есептеледі. Құрылымы Паскальға ұқсас. Циклдер мен шарттарды бағдарламалау үшін ең жақсы тіл. Яғни if, while, for, case операторлары қолданған. Релелік диаграммалар тілі, LD. Бұл графикалық тіл. Бағдарлама схемалардан тұрады. Барлық дерлік классикалық логикалық контроллерлерді программалау үшін қолданылады. Логикалық өрнектерді бағдарламалау үшін ыңғайлы. Аналогтық деректер түрлерімен жұмыс істеу үшін пайдалану қиын болып есептеледі. Бұл тілде және FBD мен LD арасында ауысуға мүмкіндік бар. Тез ауысуға болады деген. Функционалдық блок географиялардың тілі FBD. Бұл графикалық тіл. Бағдарлама бірнеше схемадан тұрады. Оқу оңай. Әр схема блоктар мен операндтардан тұрады. Үздіксіз функционалдық схемалар SFC. Бұл жоғарыда айтқан функционалдық блок диаграммаларының тіліне ұқсас, бірақ блоктар мен қосқыштар бұнда еркін орналастырылған. Циклдар мен бос қосылыстарға рұқсат етіледі. Екеуіндегі айырмашылық осы. Енді алдарыңызда осы функционалдық блок диаграммаларының тілі FBD-дің мысалын көрсетіп қойдым. Яғни осындай блоктарды қойып, бір-бірмен байланыстырасыздар. Бұл байланыстыру логикалық амалдар арқылы жүзеге асырылады. Және алдарыңыздағы кестеде блоктарды қалай қосуға болатын, қалай блоктан шығып кетуге болатындығы туралы командалар көрсетілген. Осы командаларға назар аударып қарап алыңыздар. Бекіту сұрақтары. Бірінші, код ассист дегеніміз не? Жалпы анықтамасын бересіз. Екінші, MAC 61-131 үш стандартының негізгі принциптерін атаңыз. Үшінші, MAC 61-131-де үш стандартының тілдерін жеке-жеке сипаттап беріңіз. Назарларыңызға рахмет.